Міне, қазір дайындаймын сізге. А, мә, мынау монстр ғой, достар. Жасмин, мә, қайда кетіп қалған? Қалай табамын енді? Жасмин, Жасмин, ау, не зат мынау? Жасмин, мынау не зат? Жүр, Жасмин, біз екеуміз жұмыс табайық та. Ей, Жасмин, Жасмин, біз екеуміз жұмыс табайық та. Иә, біз екеуміз жұмыс табайық та. Шаурма сатамыз ба алдындағындай? Иә. Бірақ сені ұрлап кетсе, не істеймін? Иә, жоқ, сені ұрлап кетсе, не істеймін мен? Ту, сені ұрлап кетсе, не істеймін? Қорқамын ғой мен. Тағы да барып сөйлесіп көреміз ба алдындағы шаурма сататын жерге? Жүр, сөйлесіп қарайық онда, жүр. Үйіне барайық та, жұмыс жасайыншы сізге деп айтайын. Кеттік, Жасмин, келдік, жүр. Әлі осы жазу тұр ғой мында: шаурма 100 теңге. Уф, қорқып тұрмын, достар, мен. Алдында монстрлар дейтін, мә, қорқынышты бұл жерде донер сату. Ей, құрсыншы маған, бірақ ақша керек, сатуым керек, жұмыс жасауым керек. Ай, қорқып бара жатырмын. Ойбай, саламатсыз ба? Кір. Кір болғанда жоқ, мен жұмыс жасауға келіп едім ғой, донер сататын адам іздепсіз ғой. Иә, кіріңіз. Мә, әлі осы киімде жүрсіз ба? Иә. Жүр, Жасмин, Жасмин, кел, жүр. Ойбай, маған олай қарамақшы, қорқып кетемін ғой мен. Біз қорқамыз да негізі, мына құттай қызым да қорқады. Мә, еш өзгермеген ғой мына жер. Вау, әдемі екен. Тиіспеңіз, тиіспеңіз. Қане, донер қайда? Міне. А, мына дайын донерлерді сатам ба? Иә. Вау, жақсы екен. Неше теңгеден сатайын? Бұл донерлерді 500, а, 100 теңгеден сатамыз. 100. Аха, жарайды, сатайын. Басқа ереже бірдеңесі бар ма? Ережесі алдыңғыдай болады. Монстр келе ма тағы? Иә. Монстр келсе, не істеймін? Білесіз ғой. Монстр келсе, монстр келсе, сатпаймын ба? Бұл жақтан шық. Адамдар келсе, сатамын, монстр келсе, сатпаймын ба? Иә. Аха, жарайды. Кеттім. Жоқ, күніне неше мың бересіз маған? Күніне 5000. 5000 аз ғой, алдындағындай 20 000 беріңізші күніне. Жақсы. Мә, мынау бәріне келісе береді екен. Ойбай, біртүрлі қылып жүреді екен мынау. Мә, құрсыншы, мен донерімді сатайыншы. Кел, Жасмин, донер сатамыз, кел. Мә, Жасмин, Жасмин, Жаси, қорқып тұрмын ғой мен. Той, монстрлар келсе, не істейміз? Мә, мына жақта адам көп қой жүрген. Мә, мына донерді, осындағы донердің барлығын сату керекпіз. Адам бар ма мында? А, адамдар бар екен ғой өтіп жүрген. Мә, донер бар бізде, донер. Адам көп екен, неге алмай тұр? Пока адам келмей жатыр, терезені жауып қояйық та, Жасмин. Монстр келіп қалса, қорқамыз ғой біз да, монстр алып кетеді сені. Біреу келді. Монстр емес сияқты мынау да, кәдімгі адам сияқты ғой. Сәлеметсіз ба? Сәлеметсіз. Монстр емессіз ба? Жоқ. Аха, айта беріңіз. Донер бересіз. Күте тұрыңызшы, сізге бірдеңе айтайын. Осы жерде бар ғой, монстрлар көп дейді, шын ба? Білмеймін. И мен просто алдында бар ғой, монстр дейтін мына қызымды ұрлап кетті ғой, қорқып тұрмын сол үшін. Монстр жоқ па? Жоқ. 100 теңге. 100 теңге. Иә. Каспи. Иә, давай. Қазір аударамын. Мына жақта тұрған Каспи номерге аудара қойыңыз да, мына жақта тұрған. Болды, аудар. Давай, терезені жауып қояйық та, Жасмин. Қорқамыз ғой қазір монстр келіп қалса. Мә, тағы біреу келіп тұр. Мына монстр емес па, Жасмин? А, ей, монстр емес па? Ойбай, билеп тұр ғой мынау Тик Токқа. Кәдімгі қыз сияқты. Кән, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Аха, не керек сізге? Донер. Донер қандай? Білмеймін. Өзім өзіміз білеміз. Аха, бізде тек куриный донер бар. А, 100 теңге. Сіз монстр емессіз ба? Жоқ. Бері, бірдеңе айтамын. Жасың нешеде? 6. Тез кет үйіңе, мына жерде монстр көп, түсіндің ба? Мә, донер. Бар, жүгір, тез кет. Монстр және жүр, әне артыңда, тез кет. Мә, Жасмин, монстрлар көп қой. Той, ана жақта жүрген монстр сияқты да. Монстр келсе, Жасмин, мынау монстр ғой. Жасмин, мынау монстр ғой. Мә, енді не істейміз? Ашпайық. Мә, достар, мынау монстр ғой келіп тұрған. Ашпаймын мен, достар. Ашпаймыз біз. Кет, кет. Кет. Ашпа, ашпа. Үндемей тұр. Былай қара, былай қара. Қарама, сені алып кетеді. Қарама. Осылай отыр, қарама, иә. Мынау маған не деп тұр? Жашуан? Бүйтеді ғой маған монстр. Ә? Мә, мына жақта адамдар көп қой өтіп баратқан. Жасмин, клиент келмей жатыр ғой да. А? Кәне, адамдар ғой. Адамдар ма өтіп баратқан? Иә, адам көп екен. Мә, біреу келді тағы да. Жасмин, қарамай отыршы сен. Қорқамын мен. Мынау не ана жаққа қарап тұр? Жаши? Мынау неге теріс қарап тұр? А? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қандай донер сізге? Саламатсыз ба? Ай, мынау монстр ғой! Ей, мынау монстр ғой! Жап, теріс кет! Ай, о, о, мынау монстр ғой, Жашын, қарама, қарама. Монстр көрдің ба? Мә, мынау кетпей тұр. Ай, мынау кетпей тұр, қарама, Жасмин. Мә, мынау қарап тұр ғой бізге. Қарама, Жашын, қарама. Ой, мә, достар, бізге монстр келіп бастады. Енді не істеймін? Қорқып тұрмын. Кетті ма? Ой, жоқ, ешкім. Кәдімгі адамдар жүр мына жақта. Уф, ана жақта қарап тұр, әне. Мә. Оф, кетті ғой. Мә, қорқып кеттім. Мә, сенің бетіңді ашуды ұмытып кете беремін. Уә, дей ма? Монстр жаман да, сені тағы да монстр ұрлап кетпесін тағы да. Ойбай, ойбай, терезені сындырайын деп тұр ғой мынау, достар. Мынау кемпір ма, монстр, не зат? Баба Яга сияқты ғой, иә, достар? Маған донер бересің ба, а? Жоқ, қорқынышты екенсіз. Маған. Жоқ, мен донерім бітіп қалды. Сен мына жерде сатпай ештеңе. Неге? Өкініп қаласың. Неге? Өкініп қаласың. Неге? Мына жерде көп адамдар жүр. Сатпа мына жерде. Сатпайын ба? Жақсы, иә, әже, рахмет. Ай, қорқынышты екен. Уф, Жасмин, қарамашы, құрсын, Баба Яга сені ұрлап кетіп жүрмесін тағы да. Мә, мынау жынды екен ғой. Сатпаймын саған, кет, бар. Жашун, Баба Яга келді ғой, Жашун, көрдің ба? Иә, ей, ей, Баба Яганы көрдің ба жаңа? Сатпа донер мына жерден, кет дейді. Енді не істейміз, қалай кетеміз, Жашун? Мә, достар, соңғы екі донерім қалды. Осы екі донерді сатсақ, кетеміз, Шашун, үйге. Иә, кетеміз. Клиент келсе, айт, Шашун, да. Айт та, клиент келсе. А, келді ма? Мына кәдімгі адам сияқты да. Біртүрлі қорқып тұрмын ғой. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен монстр емеспін. Далада көптеген нелер жүр ғой. Монстр бар, иә, көрдің ба? Сен неғып, қалай қорықпай жүрсің? 8-демін. А, донер ма саған? Иә. 100 теңге бер. 100 теңге. Мә. 150 көп болады. О, 150, рахмет. Мә. О, Тез кет, монстр көп, тез кет. Оф, саттық, ура, кәдімгі адамға саттық, ура, кәдімгі адамға саттық. Жасмин, кім келіп тұр? Кәдімгі адам келіп тұрған сияқты да. Саламатсыз ба? Қандай донер? Донер ма сізге? Мә, че-то мына монстр сияқты ғой дауысы, Жашын. Мына монстр сияқты ғой, бетін жасырып тұр ма бізден? Жоқ, донер саған. Ай, мынау монстр ғой. Монстр мынау. Монстр. Қарама, Жашын, қарама. Монстр ғой мынау. Монстр, достар. Ту, қорқып тұрмын, Жашын. Кетші, бар. Кет, бар. Қарама, қарама. Уф, қорқып тұрмын. Мә, достар, монстрлардан қорқып тұрмын ғой мен. Мына жақта тағы да келіп тұр. Ту, енді мына жерден қалай кетеміз? Бірақ бір донер қалды. Енді тек бір донерді сатсақ, кетеміз. Болды, содан кейін үйге кетеміз қалайда. Ура, осы соңғы донерді сатсақ, кетеміз, Шашын. Ал, ал, ал. А, біреу келіп тұр ма? Жоқ. Кәдімгі адам сияқты ғой, ә? Саламатсыз ба, монстр емессіз ба? Жоқ, маған бір донер бересің ба? Аха, міне, қазір дайындайын сізге. А, мә, мынау монстр ғой. Достар, Жасмин! Жасмин! Жашын! Жасмин! Мә, достар! Монстр екен ғой, енді қалай құтқарамын Жашынды? Достар, Жасминді ұрлап кетті ғой монстр, енді қайдан табам? Той, монстр екен ғой, терезеден алып кетті, енді қалай табам, достар? Мә, қайда кетіп қалған? Қалай табам енді? Жасмин! Жасмин! Қалай табам енді, достар? Жасмин! Жасмин! Мә, мынау Жасминнің бас киімі ғой. Шашун осы маңда жүр ма? Мынау Жасминнің бас киімі ғой. Жашун! Қалай табам енді? Жасмин! Жасмин!